17 жасар жерлесіміз меруерт қамалиденова шахматтан төрт түркін әлем чемпионы Хоу Ифанды жеңді астанада өткен турнирдің соңғы күні еліміз үшін ол олжалы болды қытайлық спортшыны күні кеше бибісара асаубаева екі мәрте ұтқан еді Айты кетейік үш күн қатарынан өткен додада қазақстанның ең мықты деген спортшылары әлемнің айтулы шахматшыларына қарсы ойнады жарқын жеңістерге қарамастан біздің шахматшылар әлемдік гроссмейстерлерден